революциялық жол, е, ол біз ана одақтан шығуымыз керек. Өзбекстан біз сияқты қиналып атқан жоқ. Неге? Өйткені ол кедендік одақта жоқ. Одақта құрмайды. Е. Айтпақшы, жақында Блумберг үлкен материал берді Макронның келгенде. Сонда ол, енді Блумберг енді өте бір авторитетті басылым ғой. Қазақстан Путиннің артқы қорасы енді задний двор деп Путина деп баға берді. Осыдан кеткеннен кейін ба? Ұятай. Ұятай. Сіз айтқан мәселеңізде енді түсінікті санкцияны, иә, көзім жетіп отыр. Солай. Ал Өзбекстанның жағдайы бізге қарағанда жақсы. Әлдеқайда жақсы. Ол мысалы Өзбекстанға Ресейдің заты кірмейді. Өйткені онда кедендік бажы бар. Кірмейді. Біз кедендік одақта болсақ та Қазақтың демек жақсы еті бар, бірақ біз Ресейге кіріп сатамаймыз.